Абырадай Маңғыстау. Ей, Маңғыстау, қой тастарың жүрегімдей, мұнараң жалы жалын күрегімдей. Аспаның адайлардың көкірегі, құс жолы көк мойнақтың шідеріндей. Бөленген бөктерлерің бөбегімдей, қақтарың қасайғырдың төбеліндей. Самалың сағыныш пен мұңға толы Қалнияз Қайыптардың өлеңіндей. Қуансаң сен бақыттың кіндігіндей, қайғырсаң көтере алмас піл бүгілмей. Басынан бұлт кетпейді манатаның, арудың ашылмаған түндігіндей. Арқаның алтын орда төресіндей, құйыны шыр айналған жер өсіндей. Түркмендер өз қолымен тұздап кеткен сорлары Ақшораның денесіндей. Аңғары әлдекімнің өңешіндей, шағылы жезтырнақтың көбесіндей. Кезінде сүйін қара көміп кеткен күмбезі көк бөрінің төбесіндей. Көк туы кербестінің айдарындай, құдығы құралай қыз оймағындай. Алшаңдап атанының басқан жері кешегі Ердосанның ойранындай. Теңізі тебіренген ән кешіндей, сағымы сары санды қан көшіндей. Жөңкіліп жел өтінде ұшып жүрген қаңбағы Ырукиннің кәллесіндей. Бекетім Құдайымның арысындай, жасыл ерлерімнің намысындай. Ей, әйтеуір мен білетін Маңғыстаудың иті де басқалардың барысындай.